сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен мына бір кеңесін бөлісейін деп отырмын. Мынау бізде гвоздика, яғни қалампыр. Осының екі данасын бекітеді. Шайнап қараңыз, сарысы жейтін болса жөтелі тыяды екен. Енді басалқы қажет болатын болса, жөтелге пайдасы бар екен. Сіздерге де пайдасы тиіп қалар деп айтып отырмын. Көріңіздер. Гвоздика. Приправаларға сатылады негізі. Бұл негізі тамаққа, етке сатуға болады. Бұндай пайдасы